Мана ауылда не болып жатыр? Ассалаумағалейкум достар, және сіздермен бірге мен Еркенти. Және де мен орманнан келе жатқан болатынмын. және де ауылда біртүрлі жайтты кездестірдім. Қазір ауылда менің огородым қасына көптеген жителер жиналып алып бірдеңені обсуждать етіп тұр. Қазір жақындап естуге тырысатын боламыз. Менің үйімнің қасындағы менің огородымда тұр екен. Қазір үйіме жақындап жителдер не деп жатқанын естуге тырысамыз достар. Қазір міне үйімнің қасына тұрайын. Ей, анау Еркентиге байғалып қойып жүрмеңдер, ол біліп қойса бәле болады. Достар, жителдер не туралы айтып жатқаны маған өте қызық болып тұр. Өйткені бәрі менің огородым қасына жиналып алған. Жителдер менен не жасырып жүр деп ойлайсыздар? Қазір кеш батқан күтіп соны іздеуге баратын боламыз. Кеште жителдер үйлеріне кіріп кеткен кезде. Қазір өтірік огород жинай тұрамыз. Мына жерде көршім огородында картоп ала тұрамыз. Өйткені бізге тамақ керек қазір. Үйде тамақ күтіп қалған болатын. Қазір картопты жинап алайық. Өйткені жителдер маған өте қызық болып тұр. Жителдер менен не жасырып жүргенін қалай ойлайсыздар достар? Жителдер менен не жасыруы мүмкін? Қазір мына картоптарды отырғызып тастайық. Және де қазір екінші огородқа баратын боламыз. Өйткені кеш батқанға дейін күту керек. Жителдер үйіне кіріп кеткен уақытта біз огородтың қасын іздеуге баратын боламыз. Өйткені жителдер менен не жасыруы мүмкін? Маған сол өте қызық болып тұр. Қазір мына картопты жинап тастайық достар. Және де сіздерден каналға жазылып кетулеріңізді сұраймын. Өйткені мен видеоларды тез шығарып тұратын боламын. Каналға жазылуларыңыз және де лайк басуларыңыз маған мотивация болады. Және де комментарий жазуды да ұмытпаңыздар. Міне картоп отырғызып тастайық қазір мына үшінші егісімізге баратын боламыз. Өйткені кеш батқанға дейін уақыт өткізу керек бізге. Мына жерде бір житель жүр екен, тоже картоп отырғызып. Біз оған қарамаймыз, картопты жинай береміз. Және де отырғызып кетейік мына жерге картопты. Ал енді қазір достар, біз үйімізге баратын боламыз. Қазір мен үйге барайын, және де кеш батқанын күтетін боламыз. Маған өте қызықты болып тұр жителдердің менен не жасырып жүргені. Қазір мына жерде әлі талпамен тұр, тіпті балалар да тұр екен жителдердің. Қазір өзіміздің үйімізге кіреміз. Есікті ашайық. Маған өте қызық болып тұр жителдердің менен не жасыруы мүмкін? Қазір компьютерімді ашайын, ноутбугымды. Қазір отырып кішкене отыра тұрайық, ноутбук қарап. Өйткені кеш батқанға дейін күту керек. Достар, мен жителдер менен ештеңе жасырмайды деп ойлап жүрсем, олар менен бірдеңе жасырады екен. Қалай ойлайсыздар, жителдер менен не жасырып жүр? Қазір соны білетін боламыз. Қазір кеш батқанын күтетін боламыз достар. Енді кеш батқанын күтеміз. Мінекей достар, қазір кеш батқан болатын. Енді кеш батқан кезде жителдердің бәрі үйіне кіріп кеткен болатын. Қазір біз барып сол менің огородымның қасын іздейтін боламыз. Олар менен не жасыруы мүмкін? Жайлап барайық, тек қана бізде жителдер естіп қоймау керек. Не жасыруы мүмкін? Мына сулардың арасын қарайық. Вроде ештеңе жоқ секілді, бірақ олар менен не жасырып жүр? Мына судың арасына бірдеңе тығып қойған шығар. Достар, мынау не? Мынаны қараңыздар. Тайный проход жасап қойған. Достар, мынаның бәрі изумруд. Ана жерде бір сундук тұр екен. Мынаның бәрі соншама изумруд. Жителдер сонда көптеген уақыт бойы осыны менен жасырып келген бе? Достар, мен таңғалудан жителдер менен ештеңе жасырмайды деп ойласам. Мына сундукты қазір қарайық. Факел болып қойыпты. Қаншама изумруд достар. Бірақ маған изумруд керек емес. Бұл жителдердікі болғаннан кейін мен оларды ұрламаймын. Өйткені жителдер маған көптеген көмек берген болатын осы уақытқа дейін. Және де мен жителдерге адал боламын. Өйткені жителдерге арамдық жасау ол менің жағымнан дұрыс болмайды. Өйткені жителдер маған осы жерден үй берген болатын. Осы ауылға мені тұрғызуға рұқсат берген болатын. Достар, бірақ мен жителдерге риза емеспін. Өйткені мен жителдер менен көптеген заттар жасыратынын білмедім. Мысалы, бүгін осыны жасырса, менен тағы да басқа заттарды жасыруы мүмкін. Сондықтан да ол туралы келесі видеода білетін боламыз. Қазір судан төбеге шығайық. Тез төбеге шығып алайық. Жителдер естіп қоймау керек ең бастысы. Қазір тыныш шығып алып, жай жүріп өзіміздің үйімізге баратын боламыз. Қазір шығып алайық. Қазір өзіміздің үйімізге барайық. Жителдердің бәрі ұйықтап жатыр, походу. Үйімізге кірдік. Достар, сіздермен болған мен Еркенти. Келесі видеода жүздескенше сау саламатта болыңыздар.